Ассаламу алейкум. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қала тазалығына жауапты Горкомтранс кәсіпорны техникаларын жаңартып, жұмыс түрлерін кеңейтуде. Демек, шаһарымыз жақын арада кісі танымастай тазарады. Майдангер ұстаздардың есімі мәңгі ұмытылмайды. Қарқаралы қаласында бабалар ерлігінің құрметіне ескерткіш тақта ашылды. Онда соғысқа өз еркімен аттанған ұстаздардың есімдері жазылған. Осы демалыста ғасыр жекпе-жегіне теңелген қазақстандық Геннадий Головкин мен канадалық Давид Лемье арасындағы шайқас. Жеңіліп көрмеген жерлесіміз алғаш рет ақылы телетрансляция жүйесінде қолғап түйістірмек. Қарағанды қаласы жақын арада кісі танымастай тазарады. Бұған тікелей жауапты Горкомтранс кәсіпорнының басшылары осылай деп уәде беруде. Олар қаладағы қоқыстарды енді күнде тазалаймыз деп отыр. Қазірдің өзінде компания мемлекеттің көмегімен техникаларын жаңартып, жұмыс түрлерін кеңейтіп жатыр. У нас работающий состав коллектив. Объем захоронения на сегодняшний год годовой составляет 120 тысяч тонн годовых, но это по старым нормам накопления еще один и один. Жақындығына көрші Ресей елінің Мценск қаласынан әкелінген бұл көліктер енді қала тазалығына жұмылдырылатын болады. Мемлекеттің қолдауымен алынған 28 су жаңа техниканың тиімділігі зор, әрі жұмысты жеңілдетуге мүмкіндік бермек. Бірақ қаланы мұнтаздай етіп тазартуға кедергі келтіретін бірнеше фактор бар көрінеді. Алдымен тұрғындар өздері санитарлық жағдайды жақсартуға атсалысулары тиіс. Екіншіден тарифті көтеру керек дейді мамандар. Техникамен біз қызмет көрсетеміз. Енді қаланы жаңа айтып өттім алдында қаланың тазалығына көңілдесін қосады деп есептейміз. Сондай ақ Горкомтранс компаниясы Ақтас, Дубовка, Үштөбе секілді ауылдардың да тазалығына көңіл бөлетін болады. Тұрғындардан келіп түскен өтініш біздің қызметімізге үлкен сұранысты туындатып отыр дейді мамандар. Жаңа сатылып алынған техникалардың тағы бір ерекшелігі енді стандартты евроконтейнерлерді де көтере алады. Басқа көліктер бұрындары сыйымдылығы 0.75 болатын, шағын қоқыс контейнерлерін ғана көтеретін. Тағы бір мәселе қала сыртындағы қоқыс шығарылатын жердің қашықтығы бар болғаны 12 шақырымды құрайды. Осы там 1 тонна, там 2 тонна груза и через весь город туда на полигон тянет. Это... А этот один едет, он 10 тонн берет, допустим, и ушел. Видите, это перегрузочные станции называются. Да, да. Вот, например, за рубежом, когда большой город, мегаполис, да, там дальность расстояния до полигона захоронения идет свыше 50-70 километров. У нас плечо получается 12 километров, самое отдаленное плечо. Алдағы уақытта қалада жаңа евроконтейнерлер орнатылады. Тек жеке секторларға қатысты мәселе әлі өткір күйде тұр. Қала бойынша 30 мыңға жуық жер үйлердің иелерінен қоқыстарды алудағы жоспарлық реттеуге тек 3 мыңнан астамы ғана өтініш білдірген. Кейбір жеке секторлардың иелері үй маңайларын қоқыс төгетін орынға айналдырған. Сондықтан да бұл мәселені қалалық әкімшілікте талқылай келе, абаттандыру ережелеріне өзгеріс енгізу туралы шешім шығарылды. Ол жерде жеке сектор тұрғындары белгіленген тәртіппен сома бойынша ақша төлейтін болады делінген. Бір жарым айдың ішінде құрастырылған көліктер Қарағандыға осыдан біршама уақыт бұрын әкелінген. Әзірге барлық қажетті құжаттары дайындалып жатыр. Ал жақында тағы бір көлік қатарға қосылмақ. Компактор, жүк тиегіш және тазалағыш машинасы Мценскіден Қарағандыға жол тартпақ. Меруерт Толкиева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мамандары облыс басшысының бірінші орынбасарының қаһарына ілікті. Әсіресе бірнеше көшенің әлі күнге жылуға қосылмағаны Асылбек Дүйсебаевтың ызасын туғызды. Өңірде жылу маусымы жарты ай бұрын басталған еді. Ал Ленин, Гоголь көшелерінде әлі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Селекторлық кеңесте тағы қандай мәселелер көтерілді? Кімдер сөгіс алды? Тілші баяндасын. Облыстық селекторлық жиында нұрлы жол бағдарламасының өңірімізде іске асып жатқанын талқыланды. Республикалық бюджеттен биыл 7 миллиард теңгедей қаржы бөлінген. Оның тең жартысынан көбі жылу құбырларын жаңартуға жұмсалыпты. Өз кезегінде бұл тарифтік төлемді азайтады деп күтіліп отыр. Мамандар құбырлардың 30 жыл мінсіз қызмет ететініне кепілдік береді. Материалдардың барлығы отандық өнім. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесіне 4 миллиард 107 миллион теңге бөлінді. 5 жоба іске қосылды. Қарағанды және Сәтбаев қалаларында несиеге жылу құбырлары жаңартылды. Бірақ бюджеттен бөлініп, нұрлы жолдың арқасында іске асқан жұмыстарға бірде-бір жарнама жоқ деп ашынды облыс әкімінің орынбасары. Оның үстіне монополистер сол арқылы ақша тапқанымен тарифтерді көтермеуіне қандай кепілдік бар екенін сұрады. Ал уақытынан кешігіп жатқан Ленин мен Гоголь көшесіндегі жылуға тіпті ызаланды. Олар қашан тапсыру керек еді? Біз жылу маусымына екі апта бұрын қосылдық. Неге жұмысшыларды қатаң қадағалау алып тездетуін талап етпейсіңдер?
Қарамағындағы мамандарды сынға алған басшы жол мәселесін де көтерді. Жаңбырмен араласып төселіп жатқан асфальттар да Асылбек Дүйсебаевтың шамына тиді. Екі алған оқушыдай жерге қараған шенеуніктер тотығып, орынбасардың бірде бір сұрағына жауап бере алмады. Самый что ни на есть убыточный теплотранзит. Самый что ни на есть убыточный. Какой он не убыточный? О чем вы говорите? Народ не смешите там. На сегодняшний день у них защищен тариф, и у них, допустим, по водоканалу вывышен на... Мы вот датируем теплотранзит. Сонымен қатар Дүйсебаев былтырдан бері республикаға ақша тапсырыс беріп, тек үш қана балабақшаны ашып үлгерген. Құрылыс басқармасында қатаң сөкті. Нұрлы жолдың нұрынан көрі жыры көбейсе, келер жылы бөлінеді деп жоспарланған 46 миллион теңгеден де қағылатын түріміз бар дейді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бабалар ерлігінің құрметіне тағы да бір тағзым жасалды. Ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойы аясында Қарқаралы қаласында майдангер ұстаздарға арналған ескерткіш тақта ашылды. Аудандық білім беру бөлімі мен әкімшілік қызметкерлері бірлесе атқарған іс көпшіліктің көңілінен шықты. Жергілікті тұрғындар отан үшін от кешкен боздақтарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Аудандық білім беру бөлімінің алдында жиналған мана көпшілік қауым ерекше толқулы. Олар бүгін отан үшін от кешкен майдангерлер рухына тағзым етті. Ескерткіш тақтада аттары ойылып жазылған әрбір жауынгер ұстаздың білім беруде дамытуға қосқан үлес салмақтары ерекше екендіктерін еске алды. Өткен тарих естен кетпестей тасқа қашалып жазылды. Әрине, ұстаздың алдында бәріміз бас иеміз. Ұстаз лағат сөз. Өздері өмірден өтсе де өздерінің көздері болған, өздерімен бірге еңбектес, қызметтес, еңбек істеген әріптестері, өздерінің балалары бүгін міне Қарқаралының қара шаңырағының бірі бүкіл оқу бөлімінің ғимаратының алдында сол кісілерге мемориалдық тақта ашу рәсімін осы туысқандар көтеріп бүгін соның жалғасын ашайық деп отырмыз. Мемориалдық тақтада ұзын саны 30-дан астам есімдер жазылған. Олар елбасына күн туған заманда өз еріктерімен соғысқа аттанғандар, қаламын қаруға айырбастаған ұстаздардың арасында Есжанов Шайық та бар. Бүгінгі салтанатты шарада майдангер ұстаздың қызы Барлен апай ұрпақтар атынан сөз алып, ардагерлердің еңбектері қашанда биік, есімдері халық жадында мәңгі қалмақ деп өз толғанысын жеткізді. Есжанов Шайық деген кісі болған, ол кісі жазылу үшін мұғалім болды. Осы Қарқаралдың барлық күлі сапқозында мұғалім болып істеп көп еңбек етті ол кісі. Сол кісінің мен қызы боламын. Туған туысқандарым соғыста келгені бар, келмегені бар. Соны еске алып бүгін мемориалды мекен досқа шайын деп отыр. Сондықтан көп-көп айтам бұл кісілерге рахмет. Сондай ақ салтанатты шара барысында аудандағы нөмір бірінші қазақ орта мектебінің қазақ тілі және әдебиеті оқу кабинетіне аталмыш білім ордасының алғашқы түлегі қазақ СССР халық ағарту ісінің озық қызметкері майдангер ұстаз Айтбай Ділдәбекұлының есімі берілді. Салтанатты шара көңілді әнмен биге ұласты. Меруерт Балкиева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Галвин А класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения.
пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Хабарымызды жалғастырамыз. Доллардың шарықтап, теңгенің құнсыздануынан Қарағандыда үйлер арзандап жатыр. Тіпті бір ай ішінде нотариустарға жүгінетін халықтың қарасы азайыпты. Бұл соңғы 6 жылда қайталанған жаңалық. 15 жылдық тәжірибесі бар Бану Алина елімізде экономикалық дағдарыста ең әуелі баспананың құны төмендейтінін айтады. Соңғы айларда доллардың шарықтануынан үйлердің бағасы күрт түскен. Маман мысал ретінде тіпті газет беттерінде ашып көрсетті. Бұрын тұрғындар қаланың қақ ортасынан екі бөлмеліні 70 мың ақш долларын алушы еді, ал қазір 50 мыңға оп-оңай табылады екен. Оның үстіне баспананы ипотекалық несиеге алу да тиімсіз көрінеді. Екінші банк өкілдері пәтерді арзанға бағалап, тұрғындардың қалтасын қағуда. Делдалдың болжамынша Қарағандыда үйлер тағы 20%-ға төмендейді. Осыдан 6 жыл бұрын ешкім үйлерін сата алмай сатып алар кісі таппай қалық шулаған. Сонда білем үйлердің құны күрт түсті. Тіпті жиһаздарымен беріп жатты ел. Менің тәжірибем алдамаса, келер жылдың басында тура сол қайталануы мүмкін. Құрметті қала тұрғындары, Гиппократ медициналық орталығы 15 қазан күні ашық есік күнін өткізеді. Шаһарымыздың барлық тұрғындарына клиника мамандары тегін көмек көрсетіп, кеңес береді. Бұл жолы балалар неонатологы Стрельцова, нефролог Клам және Смольникова секілді білікті мамандар ата-ананың кез келген сұрағына жауап беріп, бүлдіршіндердің денсаулығын қарайды. Сонымен бірге бұл күні ересектер үшін сараптама мен барлық тексерістерге 20%-лық жеңілдік жарияланған. Гиппократ медициналық орталығының мекенжайы Нүркен Әбдіров даңғылы 33, байланыс телефоны 920-202. Діни бірлестіктер мемлекеттік органдармен біріге отырып, этносаралық және конфессияаралық келісімді сақтау сұрақтарын талқылады. Қазақстан конфессияаралық диалог орталығы тақырыбында өткен дөңгелек үстел ынтымақтастықты нығайтудағы өзекті мәселелерді шешуге бағытталды. Қарағанды қаласы ішкі саясат бөлімінің тапсырысымен өткізілген жиында діни психологиялық құқықтық кеңес орталығы қоғамдық бірлестігі ұйымдастырды. Шараға мемлекеттік құрылымдардың, діни конфессиялардың, этномәдени бірлестіктердің өкілдерімен қатар дін саласы ғалымдары қатысты. Діни экстремизмнің кез келген көрінісінің алдын алуға бағытталған дөңгелек үстелде қатысушылар елдегі рухани келісім мен дәстүрлі құндылықтардың сақталуына ерекше мән берді. Аллаға шүкір, осы ата-бабаларымыздың салып берген заңның жолы бойынша сол ата-бабаларымыз әр уақытта өзінің өмірінде ар менен ұятты адам өмірін сол басты құндылық деп санағандықтан бізде сол үлгімен жүруге осы кейінгі өзімізден ерген жамағатты және де жастарымызды осы бағытқа насихаттауға жұмыс жасап келе жатырмыз. Жиын барысында қазіргі уақыттағы әлемдегі діни хал-ахуалдың жайы да сөз болды. Оның Қазақстанға әсер етіп жатқаны, жастар ғана емес, сонымен қатар егде жастағы адамдардың діни экстремизмнің арбауына түсіп жатқандығы айтылды. Онымен күрес жөніндегі елдегі діни бірлестіктер мен мемлекет органдары арасында тікелей байланыс жұмыстары іске асырылып келеді. Діни ұйымдар арасындағы қарым-қатынас тең құқықты жағдайда болуы тиіс, дейді шараны ұйымдастырушылар. Біз жұмыстарды жүргізу кезінде діни бірлестіктер арасындағы байланысты біркелкі жағдайда келтіруіміз керек. Яғни бір дінді белгілі бір діннен асырмауымыз заңды. Барлығы да бір деңгейде болғаны дұрыс. Тек қана діни емес этномәдени бірлестіктерде де солай болуы керек. Сол арқылы еліміздегі рухани келісімді сақтай аламыз. Қарағанды қаласындағы діни ахуалды зерттеп, оған тиісті шаралар өткізуде діни психологиялық құқықтық кеңес орталығы құрылған. Қоғамдық институттардың конфессияаралық келісімді нығайтуда және діни экстремистік әрекеттердің алдын алуда бірқатар жұмыстар жүргізген ұйым басшылығы қаламыздағы діни жағдайды ретке келтіруді іске асырып келеді. Ситуация в Карагандинской области. Бүгін күні Қарағанды облысында, анығырақ айтқанда Қарағанды қаласында діни жағдай бірқалыпты. Діни экстремизмді болдыртпау үшін жүйелік жұмыстар жүргізілуде. Бұл мәселе басты назарға алынған, тиісті орындармен бірге отырып, бақылау жасалынып тұрады. 18 қазан рухани келісім күніне арналған жиын барысында мемлекеттік органдар өз жұмыстарымен таныстырды. Ынтымақтастыққа бағытталған шараның келесі отырысы 16 қазанда өткізу жоспарланған. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы.
Қаламызда ардагерлер қоғамдық жұмыстарға белсене араласып келеді. Бүгін Тау-кен индустриалдық колледжі аталмыш оқу орнындағы ардагерлер ұйымы есеп беру жиынын өткізді. Егде жастағы қарттардың егі жұмыстарына оқу ордасының студенттері қанық болды. Толығырақ тілші бейне материалында. Бүгінгі кездесуге келген ардагердің бірі Анатолий Терехов. Аталған колледжде өндірістік білім берген қарт ұстаз зейнеттен кейінде оқу орнының қоғамдық жұмыстарына белсене араласатын көрінеді. Зейнеткердің айтуынша, мұндағы ардагер ұйымының жұмысы қарқынды. Қалалық іс-шаралардың барлығына атсалысамыз, дейді зейнеткер. Бүгінде колледжбен байланысымыз үзілген жоқ, бізді ұмытпайды. Мұнда болып жатқан барлық іс-шаралар туралы құлағдармыз. Керек кезде бізге көмектеседі, кейде бізде қолдан келгенімізше аянбай көмек береміз. Бүгінде Октябрь ауданы бойынша ардагерлер ұйымдарында 30 мыңнан астам ардагер бар. Олардың 4 мыңы тыл ардагерлері. Олардың саны жылдан жылға кеміп бара жатқанын сөз еткен аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы күні бүгінге дейін барлық шаралардан қалмай қатысып жатқан көрінеді. Мұнда өткізіліп жатқан шара негізінде жастарға арналған. Ардагерлер ұйымы олардың немен айналысатын, жұмысты қалай атқаратын туралы мәлімет беру үшін жасалып отыр. Егде жастағы адамдарға тиісті құрмет көрсетілу керек. Есеп беру кешінде оқу орнында жұмыс жасайтын ардагерлер ұйымының жұмысы таныстырылды. Түрлі қоғамдық жұмыстарға қатысып келе жатқан бірлестіктің құрамында 27 ардагер бар. Жиын соңында оқу орнының оқушылары мерекелік бағдарламасын ұсынды. Құрлат Қоспай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан біздің ортақ үйіміз. Бүгін дәл осындай тақырыпта нөмірі 45-ші гимназияда қоғамдық дәріс өткізілді. Қазақстан Халқы Ассамблеясының 20 жылдығына арналған мұндай ілкімді шаралар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады, дейді ұйымдастырушылар. Аталмыш шараны ұйымдастыруға мұрындық болғандар Қарағанды қаласы әкімдігі және жастармен жұмыс жөніндегі орталық. Мамандардың айтуынша, бұл бірінші рет өткізіліп отырылған жоқ. Бұған дейін де мәңгілік ел және басқа да тақырыптар бойынша мектеп оқушыларымен кездесулер ұйымдастырылған болатын. Алдағы уақытта қоғамдық дәрістерді жыл бойы өткізуді жоспарлап отырмыз, дейді бастамашыл топ өкілдері. Бұған дейін елбасы жолдауына орай Нұрлы жол бағдарламасы бойынша және еңбек күніне қатысты түрлі қоғамдық дәрістер ұйымдастырған көрінеді. Аталмыш шара Қазақстан Халқы Ассамблеясының 20 жылдық мерейтойына арналады және де Қазақстан біздің ортақ үйіміз деп аталады. Бұндай қоғамдық дәрістер қала мектептерінің барлығында өткізілуде. Олар атаулы күндерге орай жоспарланады. Бүгінгі кездесудің қонағы Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшесі, еврей мәдени орталығының жетекшісі болды. Өз кезегінде сөз алған Вилен Лучанский бүгінде елімізде көпұлтты дін өкілдерінің тату-тәтті тұрып жатқандарын сөз етті. Мәдениет пен отаншылдық, елге деген құрмет кішкентай кезден басталады. Сондықтан біздің бүгінгі жастарымыз осыны түсінсе екен деймін. Жастар бойындағы білімдері мен күш-жігерлерін елінің дамуына бағыттаса, нұр үстіне нұр болар еді, дейді орталық жетекшісі. Мен бүгін оқушылармен Қазақстан Халқы Ассамблеясы туралы, этномәдени орталықтар, олардың жұмысы жайлы сөз қозғамақпын. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, еліміздің дамыған 30 мемлекеттің қатарына кіруге барлығымызда бір кісіде атсалысуымызға жет. Міне осындай тақырыптарда оқушылармен пікір алмаспақпыз. Шараның жалпы мақсаты ақпаратты насихаттау жұмыстарында жаңа әдістерді қолдану, мәңгілік ел идеясын жастар арасында насихаттау болып табылады. Сондай ақ ассамблеяның және этномәдени бірлестіктердің қызметі жайлы ақпараттандыру болып табылады. Бүгін бұндай дәрістен өз пікірлерін білдіруге оқушылар да сырт қалмады. Ұйымдастырушылар мен дәріс оқушыларға сұрақ жауаптарын қойып, өз ойларын ортаға салды. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жайық Бектұров атындағы кітапханада Сергей Есениннің 120 жылдығына орай мерекелік кеш ұйымдастырылды. Шара аясында орыс халқы ғана емес, қазақтың әдеби ортасына да ерекше әсер еткен ақынның туындылары насихатталды. Заманында талай қыспақты көрсе де, автордың шынайы шығармалары ғасырдан ғасырға жалғасып келеді. Ұлтымыздың және шетел әдебиет өкілдерінің өмірі мен шығармашылығы жайында кештер мәдениет ошағында жиі өткізіледі. Аталмыш шараға әдебиет сүйер жастар мен мектеп ұстаздары қатысты. Олар Есениннің туындыларын оқып, түрлі әндер шырқады. 36-шы мектеп оқушысы Жансая Нұрахметова ақынның өлеңдері мен басқа да авторлардың еңбектерімен кітапханада танысқан. Маған өте пайдалы, өйткені бізде бұнда көптеген кітаптармен танысып жатырық, және де бұндағы музеймен, жаңа ақындармен, жазушылармен танысып жатырық. Бізге өте қызықты. Біздің 36-шы мектеп көптеген Абай мысалы атындағы кітапханасымен, көптеген кітапханамен біз тығыз байланыстымыз.
Туған жері Сібірдің қаталда көркем табиғатына сай, Есениннің тағдыры да қиындыққа толы болды. Халық өлеңдерін жатқа айтқанымен түрлі келеңсіздіктермен ғұмыр бойы күресіп өтті. Сергейді Мұқағалидан бастап шығармашылық топ өзіне үлгі тұтқан, ақынның туындылары мен армандарын қанаттандырған. Осынау кеште де орыс қаламгерінің қазақ шайырларымен үндестігі талқыланды. Бүгінгі шара негізі орыс тілінде өтіп жатыр, бірақ орыс тілінде өткенімен бұл жерде қазақ тілінде де ән шырқалады. Мұқағали Мақатаев пен Есениннің ұқсастығы жайында да біраз әңгімелер қозғалады. Сондықтан мереке шара екі тілде өтеді. Әдеби жиынға 80-ге тарта қарағандылық жиналды. Оқырмандар мен кітапханашылардың арасындағы тығыз байланыс алдағы уақытта да жалғаса түспек. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында, осы демалыс күні қазақстандық кәсіби бокс шебері Геннадий Головкин канадалық Давид Лемьемен кездеседі. Жерлесіміз өз мансабында алғаш рет ақылы телетрансляция жүйесінде қолғап түйістірмек. Американың Джо Хэн Промоушенс компаниясы әлемдік даңққа ие боксшылардың шайқасын 4000-нан астам ойын сауық орталығында ақылы түрде көрсетпек. Pay-per-view деген маңызға ие жекпе-жектерді ақылы трансляциялайтын ұйым бұл шайқастан қомақты қаржы жинай ала ма? Аталмыш бокс кеші Головкиннің спорт жолындағы ең маңызды оқиғасы болмақ. Ғасыр жекпе-жегіне теңелген WBA бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы Геннадий Головкин мен осы салмақтағы IBF белдігіне ие Давид Леми арасындағы шайқасы әлемдегі ең ірі ақылы түрде көрсетілетін шайқастардың бірі болмақ. Бүгінде екі былғары қолғап шебері жеңіске бір табан жақын қалғандығын жалпыға жария етті. Олар соңғы дайындық жұмыстарын жүргізіп, алдағы жекпе-жек туралы ойларымен көпшілікпен бөліскен болатын. Әрбір жаңа қадам жаңа белестерге бастайды. Давидтің чемпион екенін білемін. Өте мықты әрі қауіпті боксшы. Оны барлығы да біледі. Мұнымен қоса олар менде қабілетімді, стилімді біледі. Бұл жекпе-жек көрермендер үшін, әсіресе боксшылар үшін өте қызық. Занимательно, потому что біз екеумізде ең қауіпті боксшылар боламыз. Біз жасаған нокауттар саны біздің қолғап түйістіруімізден хабар береді. Бірақ адамдар осы салмақтағы ең үздік боксшыны білгісі келеді. Бүгінде жерлесіміздің жеңіс тұғырынан көрінуге демеу беріп жүргендердің санына шектеу жоқ. Тіпті американдық реперлерде «Good of War», яғни «Соғыс құдай» деген ән арнап, оған бейнеклипте түсіріп үлгерген. Рэп өнерінің иелері бейнеклипте жерлесіміздің осы уақытқа дейінгі шайқастарын негізге алып, оның алдағы болатын дүбірлі додасына шақырту насихаттарын жүргізген. Әлемдік бокс рейтингісінің әлеуетін көрсететін бокс кешінің тағы бір қатысушысы қарағандылық Руслан Мадиев. Бірінші жартылай орта салмақта жұдырықтасатын жерлесіміз мексикандық Азриэль Паеспен 4 раундтық жекпе-жекке шығады. Кәсіби рингте қатарынан 5 рет жеңіс тұғырынан көрінген ол осымен 6-шы рет кездеспек. Айта кету керек, жекпе-жек Қазақстан арнасынан 18 қазан күні сағат таңғы 7:55-те тікелей эфирде көрсетіледі. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.